Жалпы орта білім беретін ұйымдарда зайырлық және дінтәні пәні факультатив ретінде мектеп бағдарламасына енгізілген. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 2013 жылғы 3 сәуірдегі 115 бұйрығына өзгеріс енгізу туралы Қазақстан Республикасының білім министрлігінің 2014 жылғы 15 шілдедегі 281 бұйрығы бойынша өз күшіне енді. Негізгі бағдарлама бойынша аталған пәнге жылына 34 сағат берілген, сабақ аптасына бір рет 9 сыныптарға жүргізіледі. Осы 34 сағатқа арналған бағдарламамызда басқа халықтардың діндері, Будда, жаңағы Конфуций, басқа да әлемдік діндерді оқытылады. Зайырлық және дінтану негіздері пәнінің маңызы өте зор деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда ғаламда болып жатқан әртүрлі қақтығыстар, осы дінге байланысты әлемдік және дәстүрлі діндердің жай-күйі, олардың өздерінің дәстүрлері, ғұрыптары балаларға теріс ағымға түсіп кетпес үшін әртүрлі жан-жақты жаңағы ой қалыптастыруға бұл пәннің маңызы өте зор. Бұл пәннің біздің балаларымызға тәлім-тәрбиеде, рухани байлығында дамытуға өте маңызы зор.